Barsa sporcularımızın sponsor ringden köprüsünde. Ladies and gentlemen, introducing boxer out of the blue corner. He stands 154 centimeters tall, official weight 52 kilograms. Your professional record, 7 wins, 2 losses, 1 draw. From Rohtak, India, please welcome Mamta Singh. Және оның қарсыласы рингтің қызыл бұрышында. Оның жасы 27-де, оның бойы 1,65 сантиметр, салмағы 52 келі. Кәсіби рекорды 8 жеңіс және 6-ы нокаутпен аяқталған Алматы қаласынан 4 дүркін Қазақстан чемпионы, WBA Азия чемпионы Қарсал Қазақ елі Балауса Музимова. Рефери Бахтияр Жакипов. Ардақты ағайын, үйіп тұрып, қос бірдей гимнді тыңдадық. Енді сойып тұрып шайқасатын сәт бұл. Алғашқы рет өзі үндістандық гимнді осылай Қазақстанда тыңдап отырмыз. Бөлік әсер екен. Екі әнұранның болмысы да, жалпы әсері де, эмоциясыз да мүлдем екі түрлі. Сонымен рухтанған Балауса Мұздыман қазірі дереу дүйім жұртты қуантады ма? Әлде осы толық мерзімді айқастар легі қайта басталады ма? Сонымен алғашқы раунд басталды. Бұл айқас 10 раундқа жоспарланған. Чемпиондық жекпе-жек. Тамаша, міне дереу дөп соққылардан өзінің ең мықты козырынан бастады десек те болады. Балауса Мұздыман артқы қолмен ішке, алдың қолмен иектің астына соқты. Енді әуесқой бокстың да, кәсіпқой бокстың да бір классикалық комбинациясы. Төреші аздаған ескерту жасады. Құлаш соққа. Мамта Сингх. Жалпы Мамта Сингхтің мансабы қалай өрбуде, соңғы жекпе-жектері қалай аяқталуда, оғанда тоқталайық. Қайтық мансабында 10 жекпе-жек өткізген. Оның біреуі тең аяқталған, екеуі жеңілісті және 7-еуі жеңісті болған. 4 мәрте қарсыластарын нокаутқа түсірген. Соңғы айқасы Кавита Вармаға қарсы өткен. Енді бокс рик платформасы осыдан небәрі 2 апта бұрын өткен айқастың нәтижесінен тіркемеген дейкен. Қарсыласы теріс рекордпен 3 жеңілістен тұратын нәтижемен қарыстыруға тырысқан. Мамта Сингх қазір дереу нокдаун. Міне рух, міне Балауса. Балғадай қолымен Мамта Сингхті бір құлатып алды. Негізі желде өзі ең бір сұлу спортшылардың тізімінде деп жиі айтып жатады. Ал қазір тағы да тәлтіректеген Мамта Сингх сылап түсудің сәл ағалында және алғашқы раундта тағы бір нокдаун болған еді. Бірақ төреші бүгін реферилері нокдаун ашуға асық емес, барынша боксшының түрегеліп кеткен жөн көреді. Жалпы соңғы жекпе-жегі Мамта Сингхтің өз отанында Индияда өтті. 28 жастағы спортшы деп бұған дейін атап өткенбіз. Оның алдында Санкия Каноджияға қарсы дәл сол Индияда тағы жекпе-жек өткізген. Өз отанынан тыс соңғы жекпе-жегі тек сонда сол Ангелина Лукасқа қарсы айқас Бангкок қаласында Space Plus деп аталатын спорт сарайында өткен екен. Қос бірдей чемпиондық белбеу үшін.
Және тағы бір қызық мәлімет, мансабында чемпиондық белбеу үшін өзі 2 айқас өткен, оның екеуі де қазақстандық боксшыларға қарсы. Мамат Асенов өзі. Екінші раунд. Кейін қазақ боксшыларын түсінде көріп жүрсе таң қалмайтын шығармыз. Қорқынышты түсіне айналуы мүмкін секілді. Қазір балауса, оның үстіне ұзаққа шыдатпауда. Мамат Асеновты егер 5 раундтан ерте аяқтайтын болса, балауса бұл айқасты. Демек, Ангелина мен балаусаның айқасы одан да қатты күтілуі мүмкін, одан да қызығырақ болуы мүмкін. Нағыз биг драма шоу сол кезде орын алатын секілді. Нағыз жанкүйерлер күтетін жекпе-жек болады секілді. Әзірге Мамат Асенов өз өрнегін таба алмауда. Құлаштай ұруда. Жалпы антропометриялық ерекшеліктерді біз айтпадық сіздерге. Қазір осы тұста еске салып өтейік. Қазір міне бізге өте жақын қашықтықта осы боксшы аңсуда. Балауса Мұздыманның бойы 165, Құлашыда 165, және Құлашыда бойы да қысқа. Мамат Асенов 11 сантиметрге кіші. Ал қазір есеңгіреді Мамат Асенов және бітеу қорғанысқа бекініп алды. Және төпелеген соққылар. Мұнда эпизодты аяқтай қойған жоқ. Балауса Мұздыман әлде де талпынуда. Нүктесін қойып тастауға айқастың. Тамаша тағы бір соққы. Қос тізесінде иіп барып қайта түрегілген Мамат Асенов тағы да төпелеген соққының астында қалды. Және бұл енді өте ауыр нокдаун. Әрі қарай жекпе-жек жалғасады. Мамат Асенов 10 секунд уақыт қалғанда екінші раундты соңына дейін жеткізуге тырысатыны анық, бірақ басы шайқатылып әрең тұрғаны білінеді. Дереу кермеге канатқа жабысып алды және екінші раунд аяқталды. Сегодня рядом с миром спорта и частной борьбой присутствует наш надежный партнер Банк РБК. Финансово-устойчивых и динамично развивающихся банков Казахстана, входящий в топ-10 крупнейших финансовых институтов страны. И как спортсмены надежного кабинета каждый из нас выбирает надежный банк Банк РБК. Это команда, которая всегда играет за победу своих клиентов «Спорт Казахстана». Ал осы бір сәтте негізі жекпе-жек тіптен аяқталып қалғандай көрінген. Небір ауыр соққылар лек-легімен келіп дөп тиіп жатты. Мамат Асеновтың бұл енді мінезі болу керек. Жекпе-жекті аяқтауға жол бермеген. Қазір қос құлашын кеңге салып, 3-ші раундтан үмітті күйде қайта ортаға келуде. Құлаш соққыларын әлде де сенім артуда. Қазір тағы да міне балауса дәл сол стилде, дәл сол қалыпта төпелеген соққыларымен міне контрпанч және әрі қарай ішке басқа төпелеген қарша бұраған соққылар, бірақ Мамат Асенов сыр бермеуде. Түр бермеуде деуге де болатын шығар. Сыр беруде мұнда міне. Қайта есеңгіреп жатыр. Тіптен төреші араласып тоқтата салса да болады. Біз Геннадий Головкиннің небір жекпе-жектерін білеміз. Соның бірі келі Брукқа қарсы айқас. Бұл олса мұнда көзбен де бір нұқып алғандай қарсыласына бажырая қарады. Мамат Асеновтың рухы сынған секілді осы сәтте. Қазір енді сая бұрсып қалды. Олса Мұздыман да шекірін ендік қалғандай. Тынымсыз соққы орындаудан. Мамат Асенов әлде де тым баяу. Бір орында тұралап қалуда. Шегіне беруді қайта. Қазір осынау сырғанған секундтар арасында тағы бір нокдауны тіркей алады ма? Олса Мұздыман. Тамаша қазір қалай арқы қолмен дөп соққы орындады. Есеңгіреген Мамат Асенов әлде де аяқта тік тұруда. Және бұл Мамат Асеновтың екінші раундтағы алғашқы соққысы болды. Клинчтен соғуды онда да.
Тағы да 10 секунд уақыт. Енді Мамта Сингтің үстіндегі жейдесі өте қолай ескермесек болмайды. Негізі ұйымдастырушылар бұның барлығын назарға алуы тиіс еді. Енді телевизиялық тікелей эфир болғандықтан рұқсат етілмейтін тұстары да бар. Нюанстардың ұйымдастырушылар негізге ала отырар. Сонымен жекпе-жектің 3-ші раунды да өз мәресіне жетті. Қазір 4-ші бөлігі басталады. Бара-бара сол Ангелина Лукостың межесіне таяп келуде Балауса Мұздыман. Мұздай сыздатқан соққылары Мұздыманның қазір Мамта Сингті біз бақтырмауда. Шынымен де кейбір бүгінгі кеште өнер көрсеткен ер боксшылар дәл мына соққыларға Мамта Синг секілді дас бермесе. Осы бір соққы мына. Артқы қолмен тік соққы деп атаймыз. 4-ші раунд. Тағы да комбинациялық соққылар және бұл нокдаун әлбетте. Жоқ, аяқта тік тұра алмауда Мамта Синг. Жалғастырамын дейді. Жоқ, төреші бұл айқасты тоқтатты. Сонымен Балауса Мұздыман 4-ші раундта Мамта Сингті зебіп тұрды. Үндістандық боксшы үн қатып қалуда мен келіспеймін дейді төрешінің мұндай шешімімен. Және үндістандықтың бұрышта бұл шешімге қарсы. Спортшының денсаулығын тек бапкерлер ғана емес, төрешілер де бағалай алу керек. Қадірменді көрермен, бұл тұста енді бас төрешіні біз құттаймыз, қолдаймыз. Қазақстандық белді мамандардың бірі. Бұл жекпе-жектегі рефери. Бақтияр Жақыпов. Бүгінгі титулдық қайталастың, айқастың қазысы рингтегі. Қазір енді рингте қазақылықтың тағы бір көрінісі орын алатын секілді, сый тарту қой бастарға айналып кетпесе игі. Winner by TKO, UBO, Superfly Champion of the World, Balausa Muzdymан! Баршаңызды осы жеңісімен құттықтаймын. Бұл менің ғана емес, барша қазақтың жеңісі. Осындағы организаторларға, менің бапкеріме, менеджеріма, жақын адамдарыма және отбасыма үлкен рахмет. Мені қолдап әрқашан менімен бірге жүргендеріңе, бірге болғандарыңа алғысым шексіз. Және де айтарым, қазіргі таңда қазақ боксын сынайтқыштар көп болып кетті. Чемпион болса, молодец, ұтылып қалса өкінішке орай, бар газель айда деген адамдар өте көп. Қазақты қазақ қолдамағанда кім қолдайды? Қашан соны түсінеміз. Кеше өтіп жатқан әлем чемпионатындағы ұлттық құрамаға сәттілік тілеймін. Және де осындағы барша қазақ халқына тек қана жеңісті күндерде кездесейік дегім келеді. Рахмет. Құрметті қалайық,
өзі мынау ассалаумағалейкум. Бізде Қазақстанда боксшылар өте мықты. Солардың ішінде қазір мына екі-ақ саусақпен айтуға болады. Қазақстанда екі-ақ кәсіпқой боксшы бар. Қыздардың ішінде ол Ангелина Лукаш және де Балауса Муздиман. Осы қыздар өздерінің еңбегімен, өздерінің жаңағы ынталарымен осындай жетістіктерге жетіп жатыр. Енді біздің Қазақстанда қолдайтын осы қыздарды ешкім табылмай жатыр. Не деген сұмдық, масқара, қазақтар қайда жүрсіңдер? Енді мен сіздерге мынаны айтайын. Бір ғана адам осы қызға әйтеуір демеуін жасап, шамасы келгенше қимылдап, осы Қазақстан спортына үлкен еңбек сіңіріп атқан Гаджи Гаджиевке рахмет айтқым келеді. Өзімнің бауырым, өзімнің жаным беретін, қазақ десе өлетін сондай жігіт. Көп рахмет, Гаджи бауырым. Қошеметтеріңіз ағайын. UBO тұжырымдамасы бойынша әлем чемпионы